Сәлеметсіз бе, қадірменді оқырман. Бүгін сіздерге Балуан Шолақ туралы кітаптың 9-шы бөлімін оқып бермекпін. Алдымен менің каналыма тіркеліп, яғни подписация етіп кетіңіз. Аудио кітаптарым ұнаса лайк басып, комментарий жаза кетіңіз. Қолдауыңызға рахмет. Абақтыда. Абақты азап орны жайнаған шоқ. Басқаным от сияқты ішімде дерт. Кіргізген камераны қарап тұрсам, ішінде менен басқа адам да жоқ. Өнерсіз атқа мініп неге керек? Тудым мен өнерпаз боп елден ерек. Есікті шегін шектеп сүзгенімде ұшырдым тақтайларын төртке бөлек. Балуан Шолақтың өлеңінен. Балуан Шолақ Көкшетау түрмесіне жабылды. Оны оңаша бөлмеге қамады. Балуан ішіне кіре төңірегін көзімен шолса, темірмен торланған биік кішкене терезесі бар, кірлеген қара сұр қабырғалы, төбесі тапал, сәкіге винтпен тастаған темір кроваты бар. Оның үстіне кір кенеппен тастаған көрпе тастаған, босағасына үштік аталатын кішкене керосин лампа ілген. Сәулесі күндіз де күңгірт бөлме екен. Тар бөлмені қамаудағы арыстандай күңірентіп Балуан Шолақ аз жүрді де кроватқа келіп отырды. Көрпе дегені сабан екен. Не істерге білмеген Балуанның көзіне бөлменің қалың қарағай тақтайдан жасалған есігі түсті. Бір оқиға есіне кеп кетті оның. Бұдан бірнеше жыл бұрын күзге қарай ауылда шілдехана болды. Ойынға Шолақ та қатынасты. Жақын арада қарағайдан қиған жалғыз ғана бөлме еді бұл. Шілдеханаға жиналған жұрт ішіне әрең сыйған үйге аста даярланған соң іші ысып кетті де жанып тұрған керосин лампы сөніп қалды. Оны тұтатпақ боп әркімдер әуре боп жатқанда үйдегілердің тынысы тарылып дем алуға болмай қалды. Тұншығып барамыз десті әркімдер. Есікті ашатын екен. Біреулер ашайын десе, жасаң қарағайдан жасалған есік ісініп тас боп бекіп қалыпты. Тепкілейді ашылмайды. Балтамен ұрады ашылмайды. Енді қайттік деп үйдегілер сасқанда, жол беріңдер маған деді біреу. Кімсің? Балуан Шолақпын. Есікті мен ашып берейін. Ал аш деп есік жақтағылар сырыла бастады. Қараңғы жолында әркімге соқтығып, жығыла сүріне есікке жеткен балуан қолымен толғап еді. Есік болар емес, өкшемен теуіп еді қозғалмайды. Мынау қайтеді деп ерегіскен ол шегіне беріп, төбесімен сүзіп қалды. Есік жалп етіп шалқасынан құлады. Содан кейін от та жанды, лампа да тұтанды. Жұрт далаға шығып қараса, есіктің топса темірі омырылып кеткен екен. Абақтының тар күңгірт бөлмесінде отырып, осы оқиға есіне түскен ол жұдырығын түйіп алып есікті қойып кеп жіберді. Қалың қарағай есік екпінді күштің тегеуріне шыдамай, орта тақтайлары омырылып шалқасынан түсті. Торды үзген арыстандай ол сынған есіктен сып беріп шыға келсе, кең коридордың екі жағынан да мылтықты күзетшілер жүгіріп келеді екен. Таныс мылтық, батыр бір оқтық. Балуан Шолақ қарсыласпады. Күзетшілер оған сөзі жеткенше ұрысты да басқа бір бөлмеге тағы кіргізді. Ол кең бөлме екен, іші лық толған адам. Біреулер отыр, біреулер жатыр, біреулер түрегеп жүр. Бәрінің кескін кейіптері абақты бөлмесінің қабырғасындай қара сұр. Бәрінің де көздері абақты бөлмесіндей күңгірт. Балуан Шолақ кең бөлмеге кіргенде оны бір топ адам қоршап алды. Бәрінің сұрауы кімсің, жазығың не? Сазарған балуан жауап бермей, жаңа ұсталған жолбарыстай жан-жағына қабағын түйе. Кесірейе қараса, қоршағандар түгелімен арық, түгелімен желқом жыртық киімді. Бұның үстінде ылғи жаңа және жақсы киімдер. Жыртықтардың бір тобы бұған қадала қарап, қоршай қалғанда, еңгезердей біреуі таянып келді де,
Şiş kiyimlerinde dedi. Nege dedi balvan tandangan keskinmen. Biz kiyemiz. Özüm kaytem. Sen mına bizdin kiyimde alasın. Ya bizdin kiyimde alasın dep du ete küldü korşağandar. Kursağın tarılta jaqındap. Mınalar kaytıdı dep seskene bastağan balvan ığısın kırağan beynemen. Ay esterin dırspa özlerinin. Jınım barma menin jaqsı kiyimderimdi senderge berip özüm senderdin kurumdarındı iletin. Şişemisin jok pa desti kamağandar. Endi tüsterin soğutup, özleri şişip aluğa ıngaylanıp. Jok dedi balvan akırgan kattı dauspen. Köp adam oğan jabıla ketti. Ol alısa ketti. Küşünün köptüğünen be, әлде analar şetinen әлсіз be, jabılgan adamdardı balvan şolak kırlı körmey, jılıp alğan tımaqtay jan jağına şaşırata lahtırıp-lahtırıp jiberdi. Bağında adam serep kap, biren saran jaqın turgan adamdar ustauğa bata almağan kezde, kani kaysısın barsın tağıda dedi balvan alısuğa ıngaylanıp. Keliñder alısuğa oylasañdar. Әлгі арпалыста қолының тегеуріні қаттырақ батты ма, немесе әлдері келмеуіне көздері жетті ме, ұмтылушылар болғанмен ешкім жақындап кеп ұстаса қоймады. Бұл не қылғаны балуан, кім өзі мұнша күшті деп шулағандарға, мен Баймурзин Нұрмағанбет, халқым қойған атым балуан шолақ деді ол енді еркінсі бап. Нұрмағанбет деген сөз сап ете түсті оның құлағына. Бұл кім деп ойлауға үлгертпей, әлде кім оны құшақтай алды. Алысқысы келген біреу ме дегендей, балуан оны денесінен итермелейін деп еді. Нұрмағанбет, мен Андрей деп деді құшақтаған адам. Андрей Кургановтың даусы, бірақ кескін кейіп оныкі емес, бет аузын қауғадай сақал жапқан біреу. Üstü bası dalba-dılba. Ол расында да Андрей болып шықты. Досын тар жерде тапқан балуан баладан жаман егіліп жылады. Оны ұзақ уақыт уату қиын болды. Уанғаннан кейін сұрастырса алыстағы Сібірге айдауға кеткен Андрей жуық арада қашып келген екен де қолға қайта түскен екен. Ол абақтыдағыларға қысқаша балуанның кім екенін таныстырды. Одан әрі шүңкелдесіп сырласулар кетті. Әзәзілдер, мен не қылдым япырай жақыныма, тұзым ашшы жақынға татыды ма, абақтыда жатқанда бір келмеді, шолақ қол батқаныма тақымына, балуан шолақтың өлеңінен. Балуан шолақ абақтыда айға жақын жатты. Оны сыйлайтын адамдардың қолынан келгені дәм татыру. Қолдарынан келер басқа еш нәрсе жоқ. Достарына риза балуанның ренжетіні, тосқан ағайындары, әке шешесі, ағасы Төлеубай, әйелі Балқаш, балуан абақтыға түскелі олардың еш қайсысы ат ызын салған емес. Дәм әкелген емес. Бұл қалай деп танданды балуан шолақ. Естімей жатыр ма, естісе неге келмей жатыр? Ағайыным момын еді деп ойлады ол кейде. Көлеңкелерінен қорқатын еді. Олардың келмеуіне себеп сол шығар. Мұндайда от пен судан тайынбайтын адамның алған жары мен ата-анасы болар еді. Олардың да тым-тырыс жатуы неліктен екен. Әлде Балқаш менің Ғалиямен аз күн сайрандағанымды естіп, қызғанып, қызғаныш аяғын тұсап жібермей ме екен. Атбасардан конвоймен жөнелтерде Ғалия балуан шолаққа анадайдан амандасып, артыңнан іздеп барам деп қалған, одан да хабар ошар жоқ. Адамның сезімі алдамаса, Ғалияға сеніп ем, жолымда жанын қияр дос таптым ба деген ем, іздеймін келемін деп уәде айтуы қалай, уәдесін орындамауы қалай, шіркін оның опасыз болғаны ма, әлде сорлы жаман қызғаншақ күйеуі арқандап жібермей жүр ме? Ғалияның келмеуі туралы балуан шолақтың жобасы дұрыс еді. Ақмола қаласының күнгей жағында 30 шақырымдай жерде Майбалық атты шалқар көл бар.
Сол көлді айнала мекендеген арғын руының ағыс атанатын бұтағында болатын. О да серлеу ауқатты, оның үстіне білсе барымта, білмесе сырымта дегендей, өштескен адамын ұрлап құртатын озбырлығы бар адамда. Ғалияны қыз кезінде алам деп талпынғанның біреуі осы Қордабай да, бірақ әкесі тілеу көп қалың малға емексігенмен Ғалия көнбеген еді. Арманда қалған Қордабай Ғалиядан кенчек болған соң де күдер үзбей, тым болмаса ойнап күлуіңді қимаймысың деп қыңыратқи беретін еді. Ішкі ойы алыс жатқанмен Ғалия Қордабайдың жігітшілік әзіл оспағына қызығып, қалжыңның ұзын арқан кең тұсауынан босатпайтын. Ғалияның атбасар базарына баратынын естіген Қордабай қанша қашаған болғанмен осы жолы бұғалығыма неғып ілікпес екен деп дәмеленген. Атбасарда Ғалияның көңілін аулауға Қордабай күн бұрын қам жасап Қарқаралы жақтағы өзектес ұрыларына хабар айтып, мойны алыс жерден бір айғырдың үйірі 15 шақты қысырақты алдырды да атбасарға айдады. Ғалия мен Біржанды ол жолда жолықтырып, атбасарға бірге барды. Жолшыбайғы әзіл сөздерінің арасында Қордабай Ғалияға 15 байталды сол үшін әкеле жатқанын ұқтырды. Ондай өзеуреп жоққа шабылатын жігітті олжалану Ғалияның кәнігі болған ісі еді. Бұл ойы күйеуінен жасырмай, құрғақ ойын күлкіден қызғанбауына уәдесін алды. Ғалия емексіткен соң Қордабай да ес қалған жоқ. 15 байталдың ақшасын судай сапырған оның негізгі тұрағы Біржанның үйі болды. Ғалия оған Біржанды аз күнде Ақмолаға қайтаруға уәде берді. Бұл қулықты шыңға жорған Қордабай тіпті шала білінді. Балуан Шолақ келгенде үйде жоқ Қордабай, ол аттанып кеткен кеткесін келді. Жігіттер оған Ғалияның қас қабағы балуанға қалай болғанын айтты. Аяғын тік басқан еркекте өзінен артық адам бар деп ойламайтын еді Қордабай. Балуан Шолақтың атағын естіген еді. Жұрты балуанды пәлен-пәленшеден деп көтермелегендей, ой тәйір-ай кім дейсің сонша ардақтайтын деп ойлайтын еді Қордабай. Ода біз сияқты бір қатыннан туған шығар. Ол да біз сияқты екі аяқты жұмыр басты пенде шығар. Азар болса күші артық шығар. Одан басқа несі артық дейсің? Күшімен кімді жеңеді ол? Білегі толық бірді жығады, білімі толық мыңды жығады. Білімі артық болмаса болғаны. Жігіттер Ғалияның балуан Шолаққа қылмыңдауын айтқанда Қордабай мұрнын шүйірді. Қой әрі деді ол. Соны да сөз деп айтып отырмысыңдар ма? Жолап көрсін Ғалияға. Күшті болмақ түгіл, бұл заманның әзірет әлісі болса да, әлегін аспаннан келтірейін. Балуан Шолақ Ғалияға оралып келген түні, онымен табақтас бола тұра, Қордабай ойдағы қайратын көрсете алмады. Не ғажабы барын білмейді, қанша сұқтанғанмен батып сөз айта алмады. Бойынан сығымдап әкелген намыс пен ашу не тіліне, не білегіне орала алмады. Ғалия азғырылып болды деп түсінген ол, қапысын тауып балуанды атпақта болып еді, реті келе тұра қолы көтерілмеді. Қордабай осындай толқымалы халде жүрген кезде балуан Шолақ ұсталды. Балуан Шолақ ұсталды деген хабар базаршылар арасына найзағайдан тез тараған еді. Бұл хабарға қуанушылар да, қайғырушылар да болды. Қуанушының біреуі Қордабай. Ұсталған балуан Шолақты солдаттар Атбасар қаласының желкесіндегі казармаға алып жөнелерде, сол араға Қордабай да жеткен болатын. Ол барған кезде Ғалия талықсып жатыр екен. Әкел маған деді Қордабайдың қаталдығы шектен шығып, салт аттың үстінде тұрып әкел қаншықты, өлімтігін күйеуінің үйіне апарып тастайын. Сол араға жиналған жігіттер талықсыған Ғалияны көтеріп әпергенде, Қордабай лақтай алдына өңгеріп алып,
қымызға тігілген үйіне қарай шапты да кетті. Үйіне барып есін жиған Ғалия балуан шолақтың соңынан кетпек боп еді, Қордабай қайрап қойған Біржанның сөзі қысқа болды. Бойныңа тағылған арқанның мен екенін есіңде болсын деп, деді ол, тұрп етіп көр, қалай қылғынар екенсің. Ғалияны Біржан мен Қордабай арқанмен сүйрегендей Ақмолаға алып қайтты. Ғалияның Көкшетауға балуан шолақтың артынан келе алмаған себебі осы. Енді Балқаштың келмеген себебіне тоқталайық. Балуан шолақтың ұсталғанын оның әлі Көкшетауға жетпей естіді. Өзге туыстарымен бірге бұл оқиғаға Балқашта ағыл-тегіл жылады. Жұрттың бәріне көп жылаған қалампыр, бірақ ол жылай отыра қайғылы дүйім жұрттың бәрінен артық қайратты қайрат көрсетті. Балқаш шырағым, деді ол, хабар естілген күні кешке, жылаумен Нұржанды құтқара алмаспыз. Болған іске болат бол дейтін әткем. Белді бекем буайық, Төлебай екеуің жассыңдар ғой, аяқ қолдарың жеңіл, Көкшетауға аттаныңдар, Нұржанға ас апарып беріңдер. Балқаш бұл сөзді мақұлдады. Ұлықтың пара алатын кезі, параға беруге өз қолдарында пұл жоқ. Баймырза ел ақтап, жылу жинасам қайтеді деп еді, қалампыр ұрысты. Жігерсіз бар болғыр, деді ол. Енді сұраншы болуын ғана қалып еді. Досқа күлкі, дұшпанға таба болғын келіп пе еді. Жаны ашыған ағайын болса, жәрдемін берер, бермесе ешкімнен еш нәрсе сұрама. Төлебай бір байдың жылқысында еді. Есі оны шықсаң бір жола кет, әйтпесе жібермеймін деп босатпады. Оның істеген рақымы Төлебайдың ақысына уәде қылған қойын күн бұрын берді. Сол қой сойылып, көршілердің біреуі атын беріп, Балқаш пен Баймырза піскен етті арбаға салды да екеуі Көкшетауға жүріп кетті. Ауылдан ерте шыққан олар күн түске тармаса, бір көлдің жағасына кеп, ат шалдыруға тоқтаса, сол арада атбасардан қайтқан Тоқсанбайдың сыздығы, Жұманның әлжанны тағы сондай мырзалар жатыр екен. Баймырза мен Балқаш солардың қасына жақын жерге ат ағытты. Ат шабандау және арықтау еді. Баймырза атты арбасынан ағытып көл жағасына апарды да, аяғын тұсап қасында қисайып жатты. Балқаш арбаның үстіндегі астауға салынған піскен етті жынығып кетер деп жайды. Балқаш пен Баймырзаны анадайдан таныған сыздық пен әлжан олардың қайда бара жатқанын айтпай-ақ жобалап өзара сөйлесті. Жаман Баймырзаның мына қимылын қарай көр жасаған, деді әлжан. Бұған да намыс бітіп, тұтқындағы кісіні іздейтін болған соң өзгеге не жорық. Түсінбей айтасың, деді сыздық. Кешегі жаман Баймырза бүгін жақсы бола қалды деймісің? Оны жақсы ғып отырған кім екенін білемісің? Кім? Қатыны қалампыр. Баймырза соның айдауымен келе жатыр. Ол қолының қысқалығымен ғана қотанға сыйып жүрген қатын. Егер ауқатты адамның қатыны болды, бар ғой ой ел билеген бәйбішенің біреуі болар еді. Анау арбасының қасында қалған әйел келіні болды ма екен? Әрине, екеуі де ойлап Балқаштың атын таба алмады. Кім болса да мейлі, деді сыздық, ал енді біз бір қызық істейік. Не істейміз, дегенде әлжан оның кескініне қарады. Осы қатынды азғырып кейін қайырайық. Қалай? Ғалиямен атбасардағы қылығын айтсақ, тұлауы мүмкін, өзім қызғаншақ қатын дейтін. Егер оған болса, болдырамыз, жүр барайық. Сыздық пен әлжан Балқашқа барып амандасты, жол сұрады, Балқаш жол жайын айтты. Осындай қатыны бар кісінің арманы бар ма екен, деді сыздық әлжанға. Біздің басымызға жаманшылық келмесін де, егер келе қалса, қатындарымыз үйден де шықпас еді, бар бітіргені жылау болар еді. Міне қарашы, жұрттың қатыны еркек сияқты, ерге ер, серіге сер. Осал қатын алса, ол балуан шолақ бола ма? Деді әлжан сыздыққа көзін қысып қойып.
Елден тандап алып қашқан қатыны емес пе? Жаман қатындар бізді төсектің құлы деп ойлайды. Аяғыңды қия бассаң қызғанып, төбеңе әңгір таяқ ойнатады. Біздің күнә сұмдығымыз балуан шолақтың қасында, дария қасындағы шығанақтай. Міне ақылды қатын мен ақылсыз қатын осындай таршылықта байқалады. Көзін қысып, қарашы мына ақылды қатынды. Балуан шолақтың қанша күнә сұмдығын біле тұрса да, артынан іздеп келе жатыр. Біз осылай болсақ, қатындарымыз артымыздан күл шашып табалар еді. Балуан да қатынына сенген соң солай еркін жүреді де, егер сенбесе, кеше атбасардың айдай әлем жиналған қан базарында қымызшы ғалиямен ашық сайрандар ма еді. Манадан бері елеусіз тыңдаған кеңеске балқаштың құлағы түріле қалды. Базардан ерте қайтқан бір құрбысы бұдан бұрында қалжыңдаймын деп, балқашқа балуанның атбасарда ғалияға әуліккенін айтып қойған еді. Қайтер дейсің, басыбайлы меншіктенбес деп балқаш сыр бермеген болғанмен, ішінде қызғаныш оты лаулап, егер анық болса, балуан келген соң жанжал шығармақ еді. Міне сол сөз енді жолынан тағы кездесті. Қызғаныш оты ішінде тағы лапылдаған ол, сыздық пен әлжанға сыр бере қоймай, қалжыңмен әңгіменің анығына жетпек болды. Осы қолықпен әзілдескен оған сыздық пен әлжан балуан шолақтың ғалиямен базарда қалай сайраңдағанын өсіре айтып берді. Сыздық пен әлжан балқаштан қолығын асырды. Қалжыңдасам деген оның ішінде қызғаныш оты жанып жатқанын екі қу айтпай-ақ ұқты. Сондықтан олар қоянды тосқауылдап қуған қасқырлардай балқашты қақпақылдап кезек-кезек қызғаныш отын үрлей түсті. Басында сыр бермеген балқаш ғалия кеңесі айқындалған кезде ызаға шыдамай жылап жіберді. Құлақ естіген өтірік, көз көрген шын деген деді сыздық. Жылаған балқаштың қызғанышын қоздата түсірейін деген мақсатпен Көкшетауға барсаң, ғалия алдыңнан кездеседі. Айтпақшы солай екен ғой деді әлжан. Ғалия балуанның артынан кетті деген. Кеткенің не деді сыздық. Мен өз көзіммен көрдім. Бізбен әр жағынан бірге кеп, дәл мына Көкшетау қаласының желкесінен айырылды. Біз сұрағанда жетсе мал, жетпесе бас ізденем дейді. Сонша құмарлануына қарағанда осылардыкі жай ойын күлкіден артығырағау деп ойлаймын деді әлжан. Ойын күлкің не деді сыздық кейген боп. Атбасардың имамы Әлғазы Ишанға барып, неке оқытқанда ішінде болған кісі бар. Ә, онда мына замандастыкі арам тер ғой. Балқаш жылауын үдетіп жата кетті. Мақсаттары орындалғандай болған сыздық пен әлжан орындарынан тұрып жүре берді. Ойдан шықты деді сыздық кетіп бара жатып, артын бағайық немен тынар екен. Баймырза ақылына түсіріп жүрмесе, долы қатын дейтін оған көнбес, көнсе барсын, қызғанышын бір тұтатуға тұтаттық, енді оны сөндіру оңай болмас. Аздан кейін атын суарып, қайта отқа қойып, Баймырза келді. Кесе келіні жылап жатыр. Әлгі келген адамдар тағы бір жамандық хабар айтты ма деп, зәресі кеткен Баймырза олардың не айтқанын сұрамақ боп сөзін. Шырағым жылама, жамандық шақырма, жаны аман болса аз күнгі азабы дәнеңе етпес деп сыпайылай бастап еді. Өлмесе өрем қапсын деді балқаш басын жерден жұлып алып. Кімді айтасың деді Баймырза түсінбей. Балаңды, қай баланы? Әлгі тұтқында жатқан Баймырзаның зәресі ұшып кетті. Апырай келінай не деп отырсың? Рас айтам деді балқаш шаптығып. Мүрдем кетсін ұлың. Ойпырай келінай қарағымай деді Баймырза үрейлі кескінмен. Жынданудан аманбысың? Жындандым, мені жындандырған балаң. Не ғып қалай? Балқаш жауап бермей, бетін топыраққа төсе жата ғап жылады. Әлгілер азғырған екен ғой деген ой келді Баймырзаға.
Олардын ким экенин Баймырза билмеген эди. Кимде болса жолгайын деген ой мен барса Сыздык пен Алжан. Олар жонун айтуудун орнуна Баймырзаны сыкак кылды. Өзі өз болғалы Баймырзаны кісімен ұрысқанын естімеген адам жоқ еді. Пәленмен қатты сөзге кепті дегендегі оның ең ауыр сөздері шіркін мен мұндар болатын. Сыздық пен Әлжанға ашуланғанда оның айтқаны: «Момынның сілесі қатты болады. Шіркін, не жаздым мен сендерге? Бүйтерліктей, өткендерің өтпес мұндарлар». Баймырза жөнеле берді. Сыздықтың бір жігіті Баймырзаны сабамақ боп ұмтылып еді, Баймырзадан емес, балуан шолақтан қорыққан Сыздық тоқтатты. Баймырза оттағы атын арбасына жекті. Балқаш әлі екпетінен жатыр, жылауын қойған, ұйықтаған сияқты. «Кәне келін жүрейік», деді Баймырза, атты жегіп болып, жайылған етті астауға сап орап, атының басын Көкшетауға қарай бұрып. «Мен бармаймын», деді Балқаш долдана түрегеп, бет-аузы саз топырақтанып. «Келін қарағым», деді Баймырза жалынып, «қой айналайын ашуды, дұшпан айыруға не демейтін еді? Сыздық пен Әлжан біздің Нұржанға дос па еді? Дұшпан емес пе еді олар? Дұшпан сөзіне еріп, дұшпан боламысың Нұржанға? Келін шырағым, біздің босағаға келгеніңе бірнеше жыл болды. Содан бері саған тіл қатқаным осы шығар. Мені сыйласаң, аруақты сыйласаң арбаға мін. Өзің бара бер, мен бармаймын», деді Балқаш сазарып. Кісімен жанжалдаспа да, Баймырза да томырықтық мінез бар еді. Сонысы ұстап, «Ал келін», деді ол атын айдап, «мен кеттім». Баймырза жөнеліп кетті. Балқаш сазарып тұрған қалпынан қозғалмады. Баймырза артына қарамады. Қарайын десе келіні емес, албасты тұрған сияқтанды. Көкшетау жолына түсіп, ол ұзады. Ашу болған Балқаш әлі тұр. «Не ғып тұрсың», деді сол кезде Сыздықтың бір жігіті келіп, «жүр, аулыңа алып қайтайық». Ашу бұлты жапқан Балқаштың ақыл аспаны енді ғана жадырады. «Мұным қата болды» деген ой келді оған. «Кешпес күнә істеді». Балуан күнәлі болған күнде де күнәні әуелі өзіне аударуым керек емес пе еді? Әткем айтқандай, мүмкін жаудың өсегі шығар. Балқаш қараса, Баймырза бір қырдан асып барады екен. «Әтке, әтке» деп Балқаш бар даусымен айғай салды. Дауысты естіді ме жоқ па, Баймырза артына айналмай қырдан асып кетті. Балқаштың басына «ендігіміз айырылу ма» деген ой кеп кетті. Бұл ойдан зәресі ұшып кетті оның. «Әтке» деп айғайлаған ол өкпесін қолына ала Баймырзаның соңынан ұшты. Ұстауға ұмтылған Сыздықтың жігітін ол қағып жіберіп жығып кетті. Жүгірген Балқаш алқынып қыр басына шықса, арғы сайдағы бір томарда Баймырза атын тоқтатып, арбасының қасында кейін қарап тұр екен. «Мені күтіп тұр екен ғой», деп ойлады Балқаш. Ол Баймырзаға аса разы боп кетті. Әлгінде ғана бұзылғандай болған семьялық ұясы Балқашқа енді жаңа ғана түзелгендей болды. Өкпесінің алқынуына қарамай, ол тағы да жүгірді. Баймырзаның тоқтаған себебі басқа еді. Қырдан аса ақылы сабасына түскен ол, «ет не болды екен» деп ойлады. Мана атын тұсап арба қасына келгенде, арбаның үстіне жайылған етте қаптап қонған шыбындардың көріп еді. Жаз шыбын қонған еттің тез құрттайтыны Баймырзаның ойына қырдан аса ғана түсті. «Ет құрттамаса игі еді» деп қауіптенген ол атын тоқтатып астаудағы етке қараса, арасында аппақ құрттар елеудегі құмырсқадай быжынап жүр. Баймырза жылап жіберді. «Жыламай қайтсын. Артында тағы соятын қойы бар ма оның? Мұндар құдай-ай», деп жылады ол. «Тым болмаса Нұржанға үйдің дәмін қызғанбасаң едің. Шыбынды құртты жаратқан құдайға атар оғы болмаған Баймырза жасқа булығып тұрғанда Балқаш та жетті.
Әтке деді ол Баймырзаны құшақтап ап, демі таусылғандай буыны босап, кешір әтке. Балқашты аяп кеткен Баймырза үн-түнсіз қатты да қалды. Ол екеуі қосыла жылады. Біраз жылап басылғасын, енді кейін қайтамыз деді атасы. Неге деді келіні, немізді апарамыз енді. Елге барып тағы да қой іздейік. Олар кейін ауылға қайтты.